дети собрали на сегодня получать всю консультацию, всю информацию, все по цифровизации. Жобаның мақсаты мүмкіндігі шектеулі азаматтарға психологиялық қолдау көрсету, жұмысқа орналасуға көмектесу және оларды қоғамға бейімдеу мақсатында тұрмыстық және әлеуметтік дағдыларға үйрету. Бұндай орталық облыс бойынша алғаш рет іске қосылды. Бүгінгі күні облыста 27 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі азамат тұрады, оның 4 мыңнан астамы балалар. Сегодня первый день, мы занимаемся обучением. Бүгін біз бірінші күн жұмыс жасап жатырмыз. Мұндағы менің қызметім СММ бойынша білім беру. Бүгіндікке осы мамандықты үйренгісі келетін 4 адам тіркелді. Біздің мақсатымыз мүмкіндігі шектеулі азаматтар жәрдемақыға қарап отырмай, өздеріне ұнаған жұмыспен айналысып, сол арқылы қаражат тапса дейміз. Жыл соңына дейін 200 азаматқа қызмет көрсету жоспарланып отыр. Қызмет көрсету барысында олардың қабілеті мен дағдыларын ескере отырып, жұмыс іздеуге және жұмысқа орналасуға көмектеседі. Жұмысқа орналасу қалалық жұмыспен қамту орталығының жолдамасы негізінде, сондай-ақ мүгедектер мен олардың отбасыларының жеке өтініштері бойынша жүзеге асырылады. Ағымдағы жылы тең қоғам орталығында 80 адамды еңбекпен қамту жоспарланып отыр. Осы жылдың бірінші шілдесіне дейін 479 мүгедек тұрақты және уақытша жұмыспен қамтылды. Ақбота Мұхамбетәли, Алексей Оразов, Тәулік.